Ерте, ерте, ерте де, ешкі жүні бірте де, қырғаулы қызыл екен, құйрық жүні ұзын екен. Бұрын, бұрын, бұрында бір шал өмір сүріпті. Оның қорасында малы, жанында жақыны болмапты. Жел соқса шал домалай жөнеледі екен. Содан оны қамбақ шал деп атап кеткен екен. Қамбақ шал күн сайын ау салып, балық аулап тамағын табады екен. Бір түлкі ауына ілінген екі балығының біреуін тартып алып жеуге әптен дәнді балыпты. Түлкінің әлім жеттілігінен шыдай алмай, бұл жерден көшіп кетпек болыпты. Ол елдің сойған малының ішек қарнын жинап алып, айранын алып, арқалап жолға шығады. Жүктің салмағынан шаршаған ол, шек қарынды бір жерге, айранын бір жерге көміп тастапты. Жүктен арылған шалды жел ұшырып, тау етегіне апарып тастайды. Жат жағына қараса, бір дәу, екі тауды бір-біріне шақпақтай ұрып тұр екен. Содан дәумен қамбақ шал күш сынаспақ болады. Дәу қазандай қаратасты көтеріп, аспанға лақтырып жібереді де, қайта қағып алады. Кезек шалға келеді. Не істерін білмей, тасты құшақтап, біресе аспанға, біресе тасқа ұзақ қарап тұрады да, қатты дауыстап, аспанға лақтырсам, аспан айналып жерге түседі ау. Қағып алмай жерге түсірсем, жер ортасы ойылып қалама деп қауқ-қылып тұрмын дейді. Оны естігенде шалдың қолынан ұстай алып, ақсақал лақтырмай-ақ қой, текке қырылып қалармыз деп жалынып қойғызады. Шал дәудің ақылының таяздығын байқап, жердің шек қарын шығарайық дейді батылданып. Дәу жүгіріп келіп жерді теуіп-теуіп қалады. Жер тізеден ойылып қалады, бірақ ештеме шықпайды. Шал бұрын өзінің көміп қойған ішек қарны жатқан жерді жүгіріп барып теуіп қалғанда, ішек қарын жан жаққа шашырайды. Дәу қатты шошиды. Кел енді жердің миын шығарайық дейді қамбақ шал. Дәу пәрменімен келіп жерді тебеді. Жер тағы да тізеден ойылып, бірақ тағы да ештеме шықпайды. Шал бағанағы айран көміп кеткен жерін бір теуіп қалса, айраны бұрқ етіп шыға келеді. Дәу одан бетер шошиды. Қамбақ шал дәуден қалай құтылатынын ойластыра бастайды. Дәуді үйіне қонаққа шақырып, кемпіріне ертең үйге дәу келеді деп хабар береді. Үйлерінде ішерге тамағы жоқ кемпірі қатты сасады. Дәу келгенде мен есіктің алдында отырамын. Сонда сен оның көзінше не істеймін шал деп маған қара. Менің айтқанымды істемекші болып, пышақты ал да тұра ұмтыл деп кемпірін үйретіп қояды. Ертегіне қонаққа шалдың үйіне үш дәу қонаққа келеді. Сол кезде кемпірі үйде түк жоқ, қонаққа не асам деп сұрайды. Сонда шал тұрып, үлкен дәудің басын ас, ортаншы дәудің төсін ас. Ол жетпесе, досым дәудің өзін ас дегенде, кемпірі пышақталып тұра ұмтылады. Мұны естіген үш дәу тым тырақай қаша жөнеледі. Үш дәу қашып бара жатқан кезде, алдарынан баяғы түлкі шыға келеді. Түлкі жөн сұраса, үш дәудің қамбақ шалдан қашып келе жатқанын біледі. Сол қамбақ шалдан қорқып қашып келе жатсыңдар ма, жүріңдер, кектеріңді алып берейін дейді. Түлкі оларды ертіп, қайтадан шалға келеді. Шал өзінің лашығының жанында тұр екен. Түлкінің үш дәуді ертіп келе жатқанын көріп, бәр дауысымен айқай салады. Әй түлкі, арғы атаңда алты атамның құны бар, бергі атаңда бес атамның құны бар. Өзіңді өзіңге бітіспейтін кегің бар. Үш дәуді құныңды өтегелі ертіп келе жатсың ба? Бәрібір онымен құтылмайсың дейді.
Tülkü bizde kunun ödüge alıp gelişatır eken koydu. Oylağan da tülkünün kuyruğundan ıstap, jerge bir soğuk öldüredi. Özleri әрі қарай қаша жөнеледі. Түлкі мен дәулерден қамбақшал осылайша құтылған екен.